Қызылордада аурухана қызметкерлері жаппай қысқарады. Жаңа жылдан бастап облыс бойынша 208 санитар жұмыстан босатылайын деп жатыр. Бұл медицина саласын оңтайландыру мақсатындағы денсаулық сақтау министрлігінің 450-ші бұйрығы. Осыған сәйкес жедел жәрдемде жұмыс істейтін ақ халаттылардың штат саны қысқармақ. Бірақ дәрігерлердің жұмыстан шығару жергілікті басшылыққа оңай болмай, мәселе дау-дамайға ұласты. Бұл қызыл кеңірдек болып жатқан облыстық жедел жәрдем станциясының бас дәрігері штат сананы оңтайландыру мәселесін қызметкерлерге түсіндіріп жатыр. Оңтайландыру дегені жұмыстан шығару. Өкініштісі қысқартуға ұшырағандар арасында осы салаға неше жыл ғұмырын сарп еткендер де бар. 36 жыл біз осының отымен суына кіріп шықты. Біз неге сокращение боламыз? Біздің сұрағымыз сол. Аурудың ішінде инсульт ішінде отыр енді. Осындайда жұмысшылардың жанынан табылуы тиіс кәсіподақ ұйымының көмегі санитарлардың көңілінен шықпай қалды. Басшылықтың шешіміне келіспей, тайталасқа түсеме деген адам керісінше жақтап отыр. Бұл кісілер бізге нас береші барып, бәрін бұл кісілердің егер заң шыққаннан кейін бұлар үкіметтің адамы, мынау трудовой кодекс бойынша қысқартып қоя салатын еді. Заң бойынша кім қысқартуға жатпайды? Бірінші соны таңдап алады. Басшылықтың айтуынша қысқартуға ұшырағандардың бәрі далада қалмайды. Біразының жұмысын ауыстырып, басқа штатпен алып қалуға тырысып жатыр екен. Жалпы 208 санитар ғой, соның 88-і бізде қалады. Филиалы бар да. Филиал райондан бәрі осының кезде. Енді қалғаннан кейін олар тек қана техничка болып қалады. Бұрынғыдай вызовқа шықпайды. Обслуживание вызов жоқ. Ешкімді далада қалдырмаймыз дегенмен қалған 120 қызметкерге дайын тұрған жұмыс жоқ. Олардың енді қайда бар орналасары әлі белгісіз. Ербол Түрмет, Владимир Бахчеванов, КТК, Қызылорда облысы.